Сол сөптен бұл екі жас болашақ отбасылық өмірге дайын ба дайынымызды тестер бірде жүрсек. Еңті тақсырамыз сіздерге қазір. Ал, жандос қолыңды жүреге қой. Шыңдайша. Осы жерде бәрі естісін, атаналарында естісін. Шыңдайша. Маржанды ұрасың ба? Жөй! Сүнбей қап. Маржанды десем, я не беретті уже. Аржан тұрдымай деген бұл. Сен қайталап сұрайын мен. Мен специально, қыпшақтар білесіздер ғой, байыңыздырынмен. Білесіздер ғой, қара қыпшақ қорланды. Талай жаудың айырмағын айырған, білесіздер. Сол сен әдейсіне бақан қыпшақтың баласы, жігіті баласы. Маржанды ұрасың ба? Маладес. Бәсен болсы, осы жауап оқып келіміз. Маладес, ұрма. Өз анаң, міне, Нағима анаң қанды жақын болса, болашақ ол қыздарының анасы. Маржанды сонда жақын. Маладес. Тараздың басын екі жаңын бірдей үсті. Маладес, ұрма. Ал! Маржан шыңдайшы. Жандостың тақпан табысын. Төргініне тасисің ба? Құдалы? Мұна қыздан бір дейін пайда жоқ. Не дейді? Ой ба, ана қара, өз-өзіне бұйырсын, рахмет деп, ой ба, рахмет, тәрбиелеріңізге рахмет, тәрбиелеріңізге рахмет. Бәрі келді, олай болса, Маржан, бар даусы мен, осы жерде бүкіл қыпшақтар естісін, бүкіл тойға келген қонақтар естісін, біздің ел естісін. Ақ босағама адал қызмет етемін деші. Ақ босағама адал қызмет етемін. Естіңіздер ма? Адалына келді келдіңіз. Ал, жандос, бар даусы мен, сұлы жұмы қаңын жұрты ұлды байқаныш. Не бұл? Қайсыңе сапатлы деп ұлқан? Шыққан деді сапатлы емес. Сұлы жұмы қаңын жұрты ұлды. Сұлы жұмы қаңын жұрты ұлды. Естіңіздер ма? Кетті, екеуі екі жаға кетті. Бәрі келді, ал олай болса, құрметті жастар, ата-аналармен әдемілер сүретке түсіндер. Ал енді, әпке, сіз көбең басына жақындарыз. Иә, сонда екі ананың ортасында жастар бар. Тұра қалсын, келіп. Ал, камералар жиналыңдар. Сүріңдер. Бірақ керемет сүретке түсіндер. Күннен басқа. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Қолыма, ал енді айналайын, Маржан саған айтарым. Бір елдің қызының сен қылығым ол, енді екі елдің де сүйікті қолыны бол. Гүлзира Құдағайдың тәтісі едің, Нағима әпкеміздің шырыны бол. Бақты бол айналайын, бақтарын баянды болсын. Ал енді, құрметті ата-аналар, маңшылды құдалықты жумаймыз ба? Олай болса төріп өтіңіздер, жаңағыдай шығарып салыңыздар, ал жастарды бізге қалдырыңыздар. Жастар қалсын. Қана кей, төріп өтіңіздер. Ал, ағайын, мәне, екі жас атананың ақтілегін алды, ақпатасын алды. Алла күва, көпшілік күва, осы сәттен бастап, нағыз ерті сәйтті болдыңдар. Мәне, осы сәттен бастап, 100%-ды. Ал енді, айрының жарасқан аққуындай жұптарыңды жазбай, ғашықтар байысына шақырамыз сіздерді. Ал, құтты болсын, қадамдарыңыз. Қыз жолдас, жігіт жолдас, қосылсаңыздар болады. Ал, ақпайын, жібес әдемі әуеніңдер. Ал, залдағы ғашықтар, қосылсаңыздар болады сіздерге де. Қана келейін, музыка! Oh,
жастар бақытты болыңыздар. Қазақтың ағайрағына Мұхтар Шаханов айтқан екен, махаббат деген ұлы дін бар тұрақта, атан адам анан қала, сол дін үшін тастап кеткен жұмақты деді. Сол себептен махаббаттың заңдарын, әрбір әріпін үтір нүктесіне дейін берік болыңдар. Бақыт болыңдар, бақыттарын баянды болсын, төрлетіңіздер. Рахмет жастар. Ай, тоқта. Қайда кетіп барасыздар? Біз іші бір нәрсені анықтап алуымыз керек. Мына жерге келіп тұрыңыздар. Ұмытып бара жатырмын. Құрметті қонақтар, айтпақшы бұл уже отбасы, жас отбасы жасылдау уже. Бұл кәдімгідей бір мемлекет. Пока автономный деп сразу нема. Егемендік алып қойдыңыздар ма? Пока автономный, да? Сосын жайлап егемендік аласыздар. Ал, құрметті қонақтар, мына камерадан ше, сәл былай жақ ортаға қойсыздар ма? Не видно, да? Отбаймын, тағы бір орысша сөз айтпаймын, не видно деп. Бәрекелді. Енді осы енді мемлекетте тұр сіздерде кішкентай отанның отбасынан бастап деп мемлекеттің президентін сайлаймыз ба қазір? Президент кім болады екен? Енді қазір бір елдерде әйелді президент болады ғой. Сол себептен бұл екі жас үйді кім билейді? Жандос билей ма әлде маржан билей ма үйді? Соны анықтап алайық қазір осы жерде, иә? Ертең сонда кімге обращать ететінін біліп жүрейік сразу үйге барғанда. Ал олай болса, мен қазір екі жас жұбайларымызға, екі жасқа сұрақ қоямын. Жауап берсе, бір очкодан қосып отырамыз. Кімнің очкосы көп болады, в итоге сол президент болады семьяның. Ал енді мен енді ер азамат деп, бірінші сізді сыйлап, Жандос, бірінші сұрақты сізге қоямын. Келісті ба? Дайындалыңыз, сұрақтар өте қиын болады. Жандос, екіге екіні қоссаң қанша? Молодец! Бірден нөл! Жандосқа бір очко. Таптың? Молодец! Міне, үлкен біліктің арқасында, біліктіліктің арқасында тапты. Ал енді келесі сұрақ, мен енді өзі әйел затына қыздарға хат жақтасам да, сізге машина болмай сұрақ беремін. Ақман, анадан жеңіл көріп ма? Сізге сұрақ. Американың президенті Барак Обаманың әйелінің сіңілісінің сотовый номер. Өз жүрдің түншіл болады, мағаш жүрдің
Саңшыл болады, қайын жұртың міншілі болады дейді. Сол сөзден, сол үш жұртың ішіндегі ең қадірлісі, қасиеттісі, ең құрметтісі бұл нағашы жұрты демек. Қарының ашса нағашыңа бар дейді, нағашы қазақтағы сөзді. Өз жұртыңа бар, қайын жұртыңа бар деп айтпайды, нағашыңа бар дейді. Сол сөзден ортаға жан достың барша нағашыларын шақырамыз. Жанашы ел, қамқоршы ел, нағашы елді ортаға қарсы алайық қарекет. Құрметті Роза тәтеміз бастаған, Раушан әпке Жарасаға, Ләзәт әпке Әбенаға, Раушан әпке Мұратшанаға, Базаркүл Қани, Ғафур, Гүлхан, Ғабит, Ләзәт атты құрметті нағашыларды, атал-аталған атаулаған барша нағашыларды той көріне басырамыз. Сендердің сүйенетін тауырсын сен нағашы Сендер барға жүректерге бұттың дейді нағашы Сендер келіп жүгендерді бұлғаның нағашы Шоу жүректен бағы Рахмет. Армысыздар, бармысыздар, құрметті нағашылар, сіздей қонақ құрметтен төрге шығар. Нағашылар шын жүректен тілек айтса, жиендердің өмірде бағашылар деп. Ал нағашылар, қош келдіңіздер. Қадамдарыңыз құтты болсын. Бұл нағашы деген ел екі жолмен келеді екен тойға. Біріншісі нағашы жолмен, екіншісі осы елге құда жолмен келеді екен. Сол себептен төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Ал үлкен нағашы қайда? Апайын бастай ма? Бастаңыз әпке. Екі жасы бақытты болсын.
мына өмірдің өзенінде талмай жүзіп жүре беріңдер. Өмірде тек қана жақсылық тілеймін. Махаббаттарың мәңгілік болсын. Ата-аналарыңды сыйлаңдар, екі жаққа бірдей болыңдар. Өмірде бар жақсылық тілеймін. Бәріңізге той болсын. Сіздеріңізге осындай. Ал жанымыз, кеудандарым, бейік болсын, шарықтарым, кең болсын, қол шарықтарым, өлі шұрдынан да ойнап жүрген балаға шақтала берсін. Айтылы уақыт тілекті кешеден бер тілек айтып жатып, сол тілектерін бәрі теріс жаңаға шалына берсін. Мынау жан мен сатылмаймын деп келатырмын мына жерге, бірақ енді сізге мына жерде нағашы болып кетіп тұрмындар мен, бірақ нағашы емеспін, мен өз бауырмын. Шешем шыққасын кейін шығып жатырмын. Найман болып кеттім. Кішкентайымнан мен негізі темір жолдан бастап найманмын, мына кезде шақырдым дедім, сол өтті мына жерде, роль ойнап тұр қатты. Ал бөлелерімен, мәке, құтты болсын сіздерге де. Нағима, сіздерге де құтты болсын. Жан жақты бәрімізге де тек қана осы екі жас бізге тек қана қуаныш, шуақ болып жүре берсін біздің үстімізде. Әлем шексіз. Мына екі жастың бақыты сондай шексіз болсын. Сол үшін ақ қойыңдар. Жездем кәреке, апам Навима. Мынандай шаймат барымызда мінекей тамаша мінекей елін сұрып, достар, аралас екеу болып жатыр. Тойларымыз құтты болсын. Екі жасқа құтты болсын. Сіздерге бар осы өмірдегі қызықшылықты сыйлай берсін. Осы балдардың рахатын көріңіздер. Өмірлі сүрлі болсын. Осы өмірде жаманшылық көрмесін. Саламатсыздар, барша қауым. Ал мына қызықшылық бүгінгі жайылған дастархан баршаңызға құтты болсын. Ерекше той болып отыр. Отау үшін енді отау тігіліп отыр. Маржан тайда бізге бөтен емес, жан достар бөтен емес. Маржан кішкентайында менің қайын сіңілім болған, енді амал жоқ Маржан ренжіме. Мен найманның келінімін, сүйегімді сатпаймын, сен маған келін болдың бүгін. Ал жаңа сабақта сіз бір айтып кеттіңіз, қағазға да сұлдар шыққан айтқан тілек тілегіңіз деп жоқ, олай емес. Мен Маржан мен жан досты үйленеді екен деген күннен бастап мынау сөздерімді, асыл сөздерімді жүректен жарып шыққан. Енді соны оқып берейін. Кішкене мынау жас келген сайын қаттан асқаннан кейін мынау есте сақтау қабілетінде төмендейді екен, сондықтан жаңылыспайын деп қағазға айтуға тура келіп тұр. Ағамыз бен тәтеміздің, құдамыз бен құдағидың жанұясында күрең күздің әдемі күнінде үлкен қуаныш болып жатыр. Аға, жеңше, сіздерге де ренжімеңіздер, енді жаңа айтып өттім ғой. Бұрын аға жеңге болдыңыздар, енді құдағи болдыңыздар. Алла сәтін салып, бақыт бағына сапар шеккелі отырған жас жұбайларды шаңырақ тойларымен құттықтаймыз. Махаббат атты киелі ұғымды, сезім атты қасиетті түсінікті аяқ асты етпеңіздер. Қолдарыңызда тұрған бақыттарыңызды байлық деп санаңыздар. Сіздерге қонар бақыттың баяндысын, бітер дәулеттің қол көсірлігін, келер ырыстың ысырап болмауын, шаңырақтарыңызда шаттық орнауын, Тәңірдің шексіз қолдауын тілейміз. Арман жетелеген жемісті өмірдің жемісті күндері көп болсын. Өмір үлкен дәриядай кең ауқымды мүмкіншілігі мол дүние, оның дәмін татып үлкен армандарға қол жеткізе беріңіздер. Өмір махаббат, одан ләззат ала біліңіздер. Өмір сырлы дүние, құпияға толы, сол себепті оны сақтай біліңіздер. Өмір үлкен үміт, оған жете біліңіздер. Ғұмырларыңыздың жарқын шақтары мен бақытты сәттері шексіз болғай. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын деген Маржан келініміз атын алмайы иманды да ибалы келін болғай. Сіздерге
Жандос және Маша 18 мың қаламның жақсылығын көруді Аллахым нәсіп етсін. Ал той тойға басын, осы әпкенген жездемнің қызықшылығын бір кісіде ойнап күліп, жақсы ниеттермен, жақсы лебіздермен, жақсы ойлармен қайтуды нәсіп етсін Аллах. Баршаңызға рахмет. Балашылар, қосылыңыз ба? Қосарыңыз бар ма? Қырамыздан? Ай, бәрекеті, бәрекеті. Ал енді, әпке жақтыңыз. Мынау нағашылардың қолында бір-бір конверт. Мынау жиендерге алып келген сый құрметі бар екен. Олай болса құрметті нағашылар, ақ тілекпен қатар келген ақ конверттерге жол берейік, жол берейік. Сол қолай тұрғанда табыс етейік иесіне. Ал, бәрекеті. Келіңіздер, ортаға. Бұл жаңа сегімет тамыз етіп нәсіп ғой. Ал енді сіздерге үлгін міндет атқаны артайын деп тұрмын сіздерге. Ол міндет бүгін түрілдетіп жасап жатқан тойымыздың төріні шыққан жаңа құдаларымен, құдағи құдашаларымен бір партия ортаға билік бетсеңіздер, ә? Ай, біздің елі білесіздер ғой, сөйлемелеген бір билемесе көңіліміз көншімейді. Қай келей, Мария Магдалина бар ма? Жерші бағы! Thank you.
Жігіт айтады. Байды бастап, баланы жастан деген. Жібермесе? Жіберме. Әдет болады. Мақұл ба? Ақылым ғой келмеш. Айтып отырған ақылым ғой. Бізді де сұстай алмай қалды ғой қазір. Сөйтіп әдет болып та кетіп қала береміз өзі гастрольге осындай сізде. Бәрекелді, алла ағайын, құрметті қонақтар, мынау қазақтың керемет керемет ақындары бар, даналары бар, данышпандары бар. Солардың айтқан бір сөзі бар екен. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің, ағайынның қадірін жамалы болғанда білерсің, достың қадірін пана болғанда білерсің, қысының қадірін шана болғанда білерсің, Кришаның қадірін хана болғанда білерсің деп қой. Ата-анамыз айтып кетті. Сөйтсек бұл Криша дегеніміз төргін өлең ғой. Сол себептен ортаға мүмкіндік бір тойымыздың төрінде отырған жаңа құдағайлар, маржанның төркіні Кришаларын ортаға шақырамын. Қошеметпен жаңа құдағайларды үлкен ақ жауапты анамыз көшті бастап келіп отырған құрметті Зура апамыз бастаған құрметті жаңа құдағайларды ортаға шақырайық. Зура апа қайдасыз? Және бас құда, төл басы құдамыз бен бас құдағи, белгіл құдағиымыз бастаған құда құдағайларды ортаға шақырамыз. Ардақ құдағи, құдаларымызды құдағи, қанеби. Және құрметті құдашаларымыз Салтанат, Зәуре, Зәкира, Нұрғанат, құдамыздың інісі құдамыз Қалдат құда, Гүлжамал Серік құдаларымыз бен құдашаларымызды ортаға шақырамыз. Нағашылары Бақытжан, Айнура, Гүлмира, Жақсыбек, Динара, Нұрина болса, әпкелері Индира, Гүлжайна, Бауыржан. Телжан, Айжан. Әнелері, сіңілдері. Әнелері, сіңілдері. Бағдат, Ақбаян, Елдос, Сәбиға, Қымбат, Асқар, Ақмарал, Еркебұлан, Жандос, Жасылан атты құрметті. Қонақтарымызды, құда-құдағи құдашаларымызды той көрме басыр. Қанекен, құда жаққа келіңіздер, құда жаққа. Өрме, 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 Рахмет, рахмет. Ал, ағайын, мынау алдарыңызда тұрған біздің жандостың қалын қайын жұрты. Біздің Ақмаржанның төргіні, мені сіздерді бүгінгі дүбір тойымыздың төріне әдейі арнайы шақырдың баршаңызды. Көрсін, біздің мынау құпшақтар, шашқылар, оның ішіндегі жандос қандай жерден қыз алыпты. Қандай жермен бізді құдай етті дегенде, паш үркен дейсін деп, таңдайларын тақырдатып отсын деп, әдей ішілер шығарды. Паш үркен мұна, маржан кімге құсап сұлу болған десе, бір әуі өттің бәрі сұлу өйгі ма, тұрай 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 көзім тасқа, ой, Алла, қап әттеген ә, елен көнді. Әттеген ә, деп қалдым енді, талай енді болады болды, бірақ енді, мұнан енді бүгінгі дүбір тойымыздың көрінде тұрған жаңа құдағайларымыз бар. Ерекше қошеметтеріңіз, құрметті қонақтар. Ерекше қошеметтеріңіз. Ай, бәрекелді. Солу мүсін сәулеті, асып тасқан дәулеті, сән салтанаты жарасқан төрді тұрған Алтай Байевтар әулеті деп осы әулетті. Қош келдіңіздер дейміз. Қадамдарыңыз құтты болсын, төрге шыққандары жене құтты болсын. Ал, байқаптарының көшті бастырып берген ақжалықтары ортаға келіңізші. Апа келіңіз, Зур апа. Нағаша әже, бәрекелді. Маған айттым ғой, нағашының жолы үлкен деп. Міне екі жолмен, қос жолмен келген қадамыңыз құтты болсын апа. Шығыстың шайыры Өмір Хайям айтқан екен, сіз ғалам төресісіз, қауқарысыз, бар көрігі ең биігі бау-бағысыз, бұл әлем ғажайып бір жүзік болса, сіз соның жарқылдаған жауқарысыз деп. Міне бүгінгі дүбір тойымыздың төрінде тұрған жаңа құдалардың көшін бастап, жарқылдап, жарқ-жарқ етіп жауқарымыз болып тойымыздың төрінде тұрған Зура құдағи анамызға, нағашы әжемізге дұғыл шапалықпен ақ тілек тезегін береміз ғана кейін.
құрметті тойға келген құда жекжаттар, туысқандар, бәріптарымызға мұна бүгінгі тойда мұна келіндеріңдің, балдарымыздың үлгенің тойында құтты болсын дейін бәріне. Мұна құда-құдағыйыма анайы айдарымның мұна келін түсіп атырсыздар, мұна менің немерем сіздерге келін болып түсіп атыр. Екеуінің басы қосылып бүгін неге келіп атыр, негелері құтты болсын, баянды болсын, балдарымен келіндерімен. Бақытты болсын деймін. Ал мұна жандос балам, Маржан қызым, сендердің мұна бүгінгі некелерің құтты болсын, баянды болсын, ұзағынан болсын жаным, мәңгілік болсын. Бақытты болыңдар, мұна отауларың құтты болып, шаңырақтарың бейік болып, босағаларың керегелерің кен, босағаларың берік болып, өбірлі шүгірлі болып, осы әулеттің әке шешелерінің қуанышы болып, жүре беріңдер. Өмір жақтарың ұзақ болсын. Жақс, Маржан саған айтатының жақты келін бол, атақты келін бол. Жандос саған айтатының Маржанды сыйлап, құрметтеп, өзің қандай құрметті болсаң, оныңда сондай құрметтеп сыйлап жүре бер. Аспандарың ашық болсын. Мұна замандарың жақсы әрдайында тиіш болсын. Бақытты болыңдар. Үйлерің малға толсын. Үйлерің жанға толсын. Қораларың малға толсын. Мұна екі жақтында мұна әке шешелеріңді сыйлап, құрметтеп, әрдайында үлгілі, саналы, жақсы, күйеу жақсы, қыз болып, келін болып жүре беріңдер айналайын. Бақытты болыңдар. Өзің көп, не сөйлеймін деп нағып едім, ұмытып қалдым бәрінде. Мұны ұмытып қалғаныңызға? Не деген памет онда? Неше гигабайт паметтіңіз? Ой, бай, ұмытып қалдым деп қанша әңгімейді, қандай сөздер айтты. Ай, ұмытпасаңыз жақсы екенсіз әлі. Көкім қайда? Көкім қайда сіздің үйде, көкім? Көкім қайда сіздің үйде? Лақтап кетті ма? Жігіттерің әдетті жүріп-жүріп пайдаланып-пайдаланып лақтап кетті, сондай жігіттер. Болды ба? Бәрекелді, бәрекелді. Хабарластыңыздар ма? Бәрекелді. Бәрекелді, рахмет. Рахмет. Құдай қаласа, Маржан, сенде осында ақжалықта, ақ шашты ана болу. Сіз ақсақалды қария болыңыз, Құдай қаласа. Сіздерге жоғысты болсын. Ай, бәрекелді. Ал енді менің қолымдағы тізім бойынша атамыз, атамыз деп, айтамыз. Жоқты не болды ма ол? Репрессия заманында елестетіп тұр. Құрметті қошаметтен бүгінгі дүбірі тойымыздың төрінде бас құдамыз келіп отыр. Төл басы құдамыз ғана кей. Құдамыздың арасы. Бас құдамы, бейбігіл құдамы келіп отыр ғана кей. Келіңіздер ортаға. Жолдарыңыз үлкен. Қош келдіңіздер. Төрге шыққандарды құтты болсын. Ау. Ау, құрметті қонақтар. Нағима әбеке. Тойы құтты болсын біріншіден. Барлықтарыңыз өзбек жасының тойы құтты болсын. Біз өзімнен киелі шие жерінде отырмыз. Енді мына Маржан қызымыз өзі кішкентайынан өсіп қолымызды өсіп еді. Мынаны дейміз. Бүгін енді бір басы екеуі болып, құдай қаласа өмірдің жаңа қадамын аттап жатыр екен. Жандос екеуі екеуіне тек қана ақ жол тілеймін. Дендері сау болсын, әрдайым махаббаты берік болсын. Нағима мен әпкемнің үйіне екеуі де қандай жақсы болса, біз жағада сондай жақсы келін ұл болсын, екеуі жандосын, Маржан екеуі. Менің тілейтініміз жастар бақытты болсын,
енді көпшілік айтқанда да осы жерде көпшіліктің айтып өткен жақсы сөз тілектерін барлық періштенің құлағына шалынсын деймін. Сосын тек қана жастарға бақыт тілеймін. Қысқа нұсқа сөйлеген дұрыс шығар деймін. Жастар бақытты болсын. Жақсы әдетіміз қой негізі, салтымды қайтарыз өзіңе. Дәрекенді, тілектер пештен құнауына шалынсын. Ал енді жас болса да шалы бейік, бүгінгі дөбір тойымыздың төрінде тұрған нағашылар бар екен қанекей. Нағашылардың атынан бір үлкен нағаш ортаға келсін қанекей. Қары, нағаш екен, ассалам алейкум. Молдау, ал құрметті құдалар, құрметті тойшығау, бүгінгі мазар мен жадостың неге елтеген тойлары құтты болсын. Құдайлеп сіздерге де мажанды тапсырдық. Жақсылап қарайды деген үміттеміз. Ал енді жастарға айтатын жандос, мажан, мына бүгінгі заң некелерін құтты болсын. Өмірде бақытты болыңдар, армандарына жете беріңдер, бір-бірлеріңе тіреу болыңдар. Не дейміз? Үлкен өмірге аяқ басып басыңдар, алдарында аспандарың ашық болсын, бәрі жақсы болсын. Той құтты болсын, мөлдір махаббаттарың ұзақ болсын, мәңгілік болсын. Ал Мәке, Күлжира, сіздерге де мына айтып айтыңыз, жаңа құдаларыңыз құтты болсын. Бір балдарыңыз екеу болып отыр сіздерге де. Бәрі той құтты болсын деймін. Қалғандардың бәріне той жұқсы болсын. Қосылатындар болса. Қосыламын саған дейді. Жандос, Маржан, бүгінгі айтылған тілектердің бәрі орындалсын. Бақытты болыңдар. Сіздердің келешектердің алды әлі алыста ғой. Сол алдағы бүкіл барлығы қызықты. Туған тұсқандары мен, отбасын, барлығы мен бірге қызықты өмір сүрінгер. Семьяның атынан қадарқын. Бәрі келді. Ал енді сәл сабыр етіңізді, қазір бәріміз ақтылық бәйтіп болайық. Қадарқын сосын табыс етеміз. Ал енді тойымыздың төрінде тұрған құдамыздың құдағыы Ардақ құдағы келген қанекей. Ардақ құдағы, қош келдіңіз. Қадамыңыз құтты болсын. Жаңалым қауым, Маржанның сыңары Айжанмен келінім, мен Тараздан келдім. Ұлы жүздеріміз біз. Қайын деп кіші жүздағы мен өзім ұлы жүздің қызымын. Өткен жылына Айжанды мен келінге деп алған. Құрған ұдаларыңыз құтты болсын, Маржанмен жандас. Отбастарың аман есен болсын. Шаңырақтарың бейіп болсын. Құдай мен құдағы келіндеріңіз құтты болсын. Жұғысты болсын бізден сіздерге, немерелерге, үйдің берекесі немере, үйдің үргесіне шай қалмасын, әрдай осында қуанышты кездесе берейік. Және жаңа жиналған қауым сіздерге осындай үлкен дастархан, үлкен мол пейел, жақсы қоңыл көл, және отбастарымызды осындай ұлғи қуанышты сәт көрей өсін деп деп айтқым келеді. Сіздер қызалған құдағы екенсіз қой? Бәрекелді. Ал енді мынау қыз тілекші дейді атам қазақ. Осы әулеттің ең үлкен қызымен күйеу балдарының ішінен ең үлкен ортаға келсін, башалар яғни. Қанекей, ең үлкен әпке ортаға келсін, ең үлкен әпке. Ең үлкен әпке ма? Қош келдіңіз. Дастархан тек жақсылыққа жайыла берсін, той тойға аласын, бақытты болыңдар. Бірлі шүбірлі бала шығалы болыңдар. Енді жақсы, кішкене сет ұғымыз бар. Маша, қыз сақын екелеріңізбен
шанақтарыңызда күлкі кетпесін. Және де сәлемді күлкісі орнасын, білеріңіз бе? Маржан Жандос, көлдің құтты болсын. Сендер ұзақ өмір ашқасыздан мына уақыт келдім. Дайындықтарыңызға денсаулық, өмірлі шығын болыңыздар. Тойдан тойға жетелеріңіздер. Ажаман! Бәлекелді. Ал енді жаңа мен үлкен әпке дегенде әулеттің осы парақтардың қыздарының үлкенін айтып едім. Сөйтсем үлкен сіз екенсіз. Өйтіп үндемей қалып берсеңіз қазір жастар шөстірейін. Микрофон жұлып алады, басқа нәрселер де жұлып алады. Сол себептен ортаға келіңіз, құдаша жол сіздікі. Екі жас бақытты болсын, әр уақыт екі жаққа да бірдей сыйлы болсын. Енді нағашыларымызбен құда-құда ғимы барымыз, сізге құтты болсын. Өмірлі шүбірлі болыңдар, демдеріңіз сау, жұмыстары жүрісті, аспандарың ғашық болсын. Бәрекелді, қосарымыз бар ма? Келіңіздер, әне, күлмен әпке? Нағаш әпке ма? Маржан, шағана кішкентай қыз едің, мұна Айжан Маржан деп жүгіріп жүретін. Енді мұна егеуінде ер жетіп, бұлтыр осындай күздің күні Айжан кеуге шығып, тойға қатысар. Енді мұна Маржан кеуге шығып, тойлаға алып отырмыз, тойлап жатырмыз мұна. Барлықтарыңызға да осы той жұғысты болсын деймін. Екі жас бақытты болсын, бүгінгі заңды некелері құтты болсын. Жаңағы махаббаттары шексіз болсын деймін, аспанымыз ашық болсын, осы қазақтың кең дастарханы деп тойға қайна жайылсын. Қосыламыз ба? Бір ауыздан? Ай, бәрекелді, міне. Ал енді құрметті құдалар, құдағайлар, құдашалар, мынау өзі біздің Ақмаржан өзіміздің қолымызға әрең тиді. Енді не болды? Жем бармеді? Жиеңіз қайда? Өй! Жиеңіз сөйлеу үріп. Жолдасы ма? Әббәрі келді. Сойсанда жалғыз түйімді ренішті бүрме жиенді деген атам қазап. Ал жиен сөйлесін. Мен жиналған қауызына тойларыңыз тойға аласыз. Бұл жарыма қарасам нағашыларым, оң жаққа қарасам қайын жұртым еген. Тек қуаныш сіздерге, барлықтарыңызға. Той жұғысты болсын, мына екі жаста тілейтін тілегім. Тек бақытты болыңыздар. Тіккен отауларыңыз биігінен көріңіздер. Бақытты болыңыздар. Ал күйеу балаң елімізді тыңдап көріңіздер. Жандос, Маржан, тойларыңыз құтты болсын. Жандос, сенің інің боласын. Мен де Қыпшақ, Байсарым. Әдірейімнің дұрығымын. Аға, сіздің әніңізді әтірейіне көмізді жолдасыз. Жаңа қалаластық телефон. Аға, тойларыңыз құтты болсын, жейші. Тойларыңыз құтты болсын. Қалып жаттап өтеді емес. Өзім Баке, Дөзіразу, әпше сіздіңіздің тойларыңыз құтты болсын. Елдеріңіз сау болсын. Жастарға тілерім бақты болыңыздар, өлі шығы болыңыздар. Той тойға болса өшін. Ал енді қазақ өзінің ұшқан ұясын ешқашан ұмытпаған. Оны қара шаңырақ деп қасиеттеп қастерлеген. Олай болса, осы әулеттің барлығы өсіп өнген ұшып шыққан ұядан қасиетті қара шаңырақтан келіп отырған қалмат құда. Микрофон өзіңізде. Рахмет. Ассалаумағалейкум, қадірлі қонақтар, бауырлар. Бүгінгі ұлан асыр тойларыңыз құтты болсын, әбекен әке. Енді біз Қаратаудың етегінен, еңбекші елді мекенінен, Тарақты деген елден Алтай байыптар әулетінен боламыз. Тойларыңыз құтты болсын. Тойларыңыз тойғыласын. Мынауы Маржан. Ақ Маржаным сырдың ақ маржаны. Ақ Маржаным еректің лағындай. Ақ Маржаным ақ қудың сыларындай. Ақ Маржаным Қаратаудың қызғалдағындай. Сіздер осы қыз қарындасында аялай біліңіздер. Ал енді күйеу бала кетсе, күйеу бала өзі қазақтың батырында екен. Енді барлығыңызға да той тілеймін, аманшылық тілеймін, дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын, бауырымыз бүтін, әрдайым тойда қызықшылықта кездесейік сол үшін. Жерден күптені қойды ой деймен, әдемілі қандай неліген тілек. Бәрекелді,
Ал енді құрметті құдалар, құдағайлар, біз енді мына қазақ деген халық, қызын аялайтын, келінін аямайтын халықпыз ғой. Қызымыз тұрмысқа шықса, жағдайы не болады екен? Анаған елеңдеп бірдеңе, бірақ та келініміз, мама бірдеңе келіп, қойшы, деп жаңағыда. Келін, қызымыздың жағдайын сұрап, біліп тұрмыз келеді ғой. Сол себептен ертең қызымыз неғып неге келмей қалды, неғып қыдырып келмей қалды деп көп алаңдамаңыздар. Судай сіңіп, тастай батып, осы елде қалсын деп тілеңіздер. Мақұл ба? Бәрекелді иә. Әйтпесе бір әулеттер бар екен, қызымыз үш күннен кейін неғып келмеді деп ойлап қалды екен. Сөйтсе оның қызы келін болып түсірілген дағына үш күннен кейін енесінен сұраныпты. Мама, папам мен мамам сағынып кеттім, ауылға барып қайтайыншы депті. Сөйтсе енесі енді қарсы болады ғой. Әй, ойбай, келгенін кеше ғана қайда білесің? Әй, мына кісіні кетіп бара жатқаныңды көр, ауыл аймақ не дейді, ағайын туысқан не дейді, қой бір бес алты ай өтсін, шамалы барасың қысасың депті. Сонымен мақұл деп бес алты ай өткеннен кейін келіні келіп тұр дейді, мама ау, есіңізде ма, алты ай өткеннен кейін барасың деп едің ғой, мамам мен папам жаман сағынып кеттім, ауылға барып қайтайыншы депті. Әй, өзің аяғың ауыр, ішің мынандай болып қайда барасың? Аман есен болсаң ғой, шығып барып қайтасың ғой. Жерлерін алып қырып қайтасың, қош сенді асығып келгенің кеше деп айтады. Сонымен бір жыл өткен келін босанған жаңағы құндақтап алып келіп тұр дейді кішкентай нәрестесін. Мама, есіңізде ма, нәрестелі болғаннан кейін нағашыларға апарып көрсетіп қайтасың деп едің ғой. Ауылға барып қайтайыншы, мама мен папамды қатты сағынып кеттім депті. Әй, ана баланы топ томпақ атпақ туған екенсің, көрсетеді ана балаға. Қой тұршы, сен де ма асығып келгенің кеше. Бір жасқа тосын тәрбиесін барып тұсауын кестіріп қайтасың, қойшы сен де асығып келесің деп. Сонымен екі жыл өтіпті, бала бір жасқа келіпті нәресте. Сонымен ана келін келіп тұр дейді, мама деп, әу, есіңде ма, ана бала бір жасқа келгесін барып тұсауын кестіріп қайтасың деп едің ғой. Төрт күніме бір барып қайтайыншы, мама мен папам сағынып кеттім десе, бармайсың деп енесі. Неге бармаймын? Сенен кейін түскен келіннің құдаларын шақырып алайық, қойшы сен асығып келгенің кеше. Енді наконец-то адам жарылады ғой деген соң. Неге бармайын депті келін. Әскерге кеткен солдаттың да келер қасы болды. Мен сонда солдат қалдым жоқпын ба мама десе, сен солдат емессің, сен матроссың деп. Үш жылдан кейін барды ғой келін. Сол себептен енді қорқа қорқмаңыздар, қорқып бір біріне қарап қалды бәрі. Үш жылға жібермейтін яғни бізді ұзатпаймыз, сағынғанда жіберіп тұрамыз, жіберіп тұрамыз. Ал енді құрметті құдалар, құдағайлар, құдашалар, бағана бір сөзді естідіңіздер иә? Не деді? Служу хайм жұртым деді. Мен оны қыз заставлять еткен жоқпын, айтса ба, айтса салды өзі. Сол айтқанымды орындайсың келін. Қайын жұртың алдында өзіңе қарашы, қанша бриллиант алтын бір күтіп тұр. Келіп өзің алып кет. Кел. Сен үмет өзіңізге. Кел жан дос. Кел ғой. А, қыз деп тұр, қыз деп тұр. О, қызбен келмесе кіргізбейді бұлар. Е, рас қой. Қасқа қызы көрмесе басқа біреу деп тұр. Ал, мынаны қыздарыңызбен кім болдыңыздар? Тобыл шамалы байқасаңыздар. Және сен үрметті сәл тоқтататырып суретке түсіп алайын әдемілеп осы әдемі отырған кезде қана кел келесі суретке түсіп алайын бірінші ортаға тұрыңыздар ал жақындаңыздар жақындаңыздар бір біріне жақындаңыздар әдемілеп күліп түсіңіздер күліп қыздарыңызбен кім болдыңыздар ортаға тұрсыңыздар бәреке ай бәреке қана кел бойы ұзындар алдына тұрсын, одан да ұзындар артына тұрсын. Иә. Бойы қысқалар деп мазақтамай қалды ешкімдер. Ал күліңіздер, күліңіздер. Кредиттеріңізді, ипотекаларыңызды ұмытыңыздар. Бір сәтте күліңіздер, ә, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Түү, бәрекелді. Ал, сен үміттер табыс етсін. Біздің елдің жақсылығы қайда, жайсаңдар қайда. Жаңа құдағыдағыдағы құдашаларды. Бір портия, биге шақырамыз қана келі. Құрметті қонақтар, бізде антракт. Қанекей, баршаңызды үзіліске шақырамыз. Музыка, жарты сағат антракт.
сүйеді.